Облыс орталығында акробатикадан ел чемпионат өтті. Оған республиканың жеті қаласынан 100-ден астам спортшы келіп қатысты. Олардың арасында түрлі республикалық жарыстардың жеңімпаздары да бар. Жылдам жүйрік икемді Арсений, Ислам, Артем және Рахмат акробатикамен 3 жылдай айналысып жүр. Олар бір залда жаттығады. Осы уақыт аралығында жас спортшылар облыстық және республикалық жарыстарда бірнеше мәрте үздік атанды. Біз жақсы өнер көрсетіп шықтық. Жаттығулар қиын болды. Алайда оған қарамастан түрлі сындардан сүрінбей өттік. Осы жолғы жарыста бірінші орынға қол жеткізу үшін барымызды саламыз. Акробатикадан республикалық чемпионат жыл сайын Петропавлда ұйымдастырылады. Биыл қаражаттың жетіспеушілігінен жарысқа қатысуға Қазақстанның тек 7 қаласынан ғана спортшылар келген. Жарыстың бас төрешісі Анатолий Ямпольскийдің айтуынша, бүгінде бұл спорт түріне тиісті қолдау көрсетілмей келеді. Недостаток финансирования. Қаражаттың жетіспеушілігінен түрлі қиындықтар бар. Салдарынан балалар жаттығуларға салғырт қарап дамымайды, өспейді. Жоғары сыныптың оқушыларын да ұстау қиын. Олар мектептен кейін басқа қалаға оқуға кетеді. Ал чемпионды тәрбиелеу үшін көптеген жылдар керек екен, жақсы білесіздер ғой. Мамандардың сөзіне қарағанда, мықтылардың қатарынан көріну үшін акробатикамен кемінде 8 жылдай айналысу керек. Биыл түрлі қиындықтарға қарамастан Қазақстан құрамасы әлем чемпионатында алғаш рет 2-ші орынға ие болды. Ал осы турнирдің қорытындысы бойынша үздіктер ел құрамасының сапына алынады. Әсел Оразбаева, Илья Кудряков, Райымбек Бегужаев, жаңалықтар қызметі.